Атадан қалған асыл сөз. Шәкәрім Құдайбердіұлы. Шикі надан, ақылы жоқ жас баламен біресеп, біле тұра алдап алмақ естілердің жолы емес. Ғылым үйретпек, ақы алмақ, сауда есепті болса да, балалармен сауда қылмақ шариғатқа жөн емес. Сізге надан қанша малын босқа берсе алмаңыз, неге десең, ол өзіңдей ақылы бар кісі емес. Пайда қылмай бір адамға, пайда қылма сен донан, неге десең, бос қаламын, ол білімнің ісі емес. Сен біреудің ғайыбын ашпа, түн сықылды перде тарт, күн сықылды аша берме жер жүзінің әр сырын. Кісі бағын деме бағым, өз денеңді нұрлы қыл, ай сықылды болма жарық, қарыз алып күн нұрын. Күн сықылды көпке білдір, шықты ма күн, батты ма, ай сықылды айтып отыр, қанша ғұмыр өткенін. Түн сықылды тым түнеріп, көзді тартып байлама, күндізі бол, байқасын жұрт, келгенімен кеткенін. Сусағанның сусыны бол, су сықылды сұп сұйық, бірақ ондай болма салқын, ел көңілін қалдырып. От сықылды жылы болсын, жүзіңіз бен сөзіңіз, бірақ ондай мархабатсыз болма өртеп, жандырып. Жел сықылды желпі жұрттың, шаршағанын, талғанын, жықпа үйін, болма құйын, қылма жаман аманын. Жер сықылды пайдалы бол, пайдалансын ел сенен, тасты жердей болма қатты, тілме жұрттың табанын. Сен бұлттай бол, көлеңкеңмен мезгілімен бер жауын, сел ағызба, жай түсірме, бұзба елдің шаруасын. Дариядай дабдайым бол, пароходпен жүрсе де, болма толқын, ашпа құлқын, жұтамын деп баршасын. Білімділер сөз жазып зарлағанда, ой кезіп жердің жүзін шарлағанда, алдаусыз адам өмірін түзетерлік әділет, ынсап мейірім бар ма адамда? Әйтпесе мәз боп жүрме қиянатқа, зорлықпен бірін-бірі жалмағанға, мен адамнан таза ақыл таба алмадым, ойланып, өзеленіп қармағанда. Көрсе қызар, жалмауыз бәр алдағыш, көп адамның қылығын барлағанда, өнерпаз білімделдің мінезі осы, аяу жәрдем, махаббат қалмаған ба? Немесе бұлар бұрын жоқ болса да, әншейін бар деп бізді алдаған ба? Көрінер ғылымделдің сырты таза, тексеріп терең ойға салмағанда, ақмақ пен айуанның иісі аңқиды, істерін әбден сынап талдағанда. Кей-кейде түзелейік кел деседі, кешікпей соғыс ашып белдеседі, айласы артық қаруы сайы жеңіп, мақтанып, бар ма біздей ел деседі. Европа білімді жұрт осы күнде, шыққан жоқ айуандықтан, ол да мүлде. Қанекей, ақ жүрекке қайсың жеттің, жеттім деп тамам жанды тентіреттің. 20-шы ғасырдың адамынан анық таза бір елді көрмей өттім. Тамам адам періште болмай тұрып, ал түзелші дегенге ешкім көнбес. Айла күш, айуандықтың ең жаманы, боқты боқпен жуғанмен ел түзелмес. Ар түзейтін бір ғылым табылмаса, зұлымдықты жалғанда әділ жеңбес. Құр айтқанмен қолынан түк келмейді, ақ жүректі таза адам болса кем-кес. Қас түзеймін деп жүріп көз шығарып, қалмақ ойын ойнаумен ештеме өнбес. Жас баланы ұрғанмен шырылдатып, ойы толмай тұрғанда ақыл ембес. Араны ашық жалмауыз арсыз төбет, Аулақта жемтік жеуден жиіркенбес. Адамның сыртқы дене жаралысы, нәпсісі айуанмен анық теңдес. Бөлектігі жалғыз-ақ таза ақылда, әлің келсе жол тап та осыны емдес.